Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар, келе жатқан жаңа оқу жылы құтты болсын. Бүгін 20 тамыз күні жаңа оқу жылының қарсаңында бірыңғай жалпы республикалық ата-аналар жиналысы өткізілуде. Тақырыбы жаңа оқу жылында балаларды оқыту туралы. Ата-аналар жиналысының мақсаты коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеуге байланысты карантиндік шаралар жағдайында жаңа 2020-2021 оқу жылындағы оқытудың ерекшеліктері туралы ата-аналарды хабардар ету. Ата-аналар жиналысының күн тәртібіндегі қарастыратын сұрақтар: жаңа оқу жылындағы оқу форматтары, қашықтықтан оқыту, баланың мінез-құлық ережелері және жұмыс орны. Жаңа оқу жылында білім алушыларды бағалау жүйесі, баланың оқу режимі және демалысы, баланы өздігінен оқуға қалай ынталандыруға болады, балалардың интернеттегі жұмысын ата-аналардың бақылауы ережелерімен танысу, ата-аналар және балалардың қарым-қатынас психологиясы. 2020-2021 оқу жылының бірінші оқу тоқсаны қашықтан оқыту форматында өтеді. Санитарлық эпидемиологиялық жағдай жақсарған кезде мектеп біртіндеп әдеттегі дәстүрлі форматтағы қызметін бастайтын болады. Мектеп балаларды оқулықтармен толық қамтамасыз ететін болады. 2020-2021 оқу жылына қатысты міндетті мектеп формасына қойылатын талаптарға өзгерістер енгізілді. Санитарлық эпидемиологиялық ахуал ескеріліп, шектеу шараларының кезеңінде оқушылар сабақтарға классикалық үлгідегі киімде қатыса алады. Қашықтан оқыту процесі санитарлық эпидемиологиялық ережелер мен нормаларын талаптарын және оқу уақытын ұтымды пайдалануды ескере отырып, синхронды және асинхронды форматта өтеді. Сабақтар екі форматты біріктірумен немесе тек асинхронды форматта өткізілуі мүмкін. Құрметті ата-аналар, қашықтан оқыту ұйымдастыру жолдарына толық тоқталып кетейік. Қандай оқытуды біз синхронды оқыту дейміз? Синхронды оқыту барысында мұғалім белгіленген уақытта оқушылармен тікелей байланыс орнату арқылы оқытуды ұйымдастырады. Сабақ интернет платформада жүзеге асырылады. Біздің мектептің пән мұғалімдері синхронды оқытуды ұйымдастыру үшін YouTube каналын және Zoom платформасын қолданатын болады. Тікелей эфир үшін мұғалім санитарлық талаптарға сәйкес 10-30 минутқа дейін сабақ бере алады. Білім алушы әрекет алгоритмі негізінде тікелей байланыс режимінде сабаққа алдын ала дайындалады. Техникалық проблемалар туындаған және тікелей трансляциялау мүмкін болмаған жағдайда мұғалім сабақты асинхронды форматқа ауыстырады. Мұғалім кері байланысты оқушыға электронды журналдың мүмкіндіктері арқылы ұсынады. Сабақтың жазбасы сақталады және оқушыларға кез келген уақытта қолжетімді болады. Оқушыларға кері байланыс беріледі. Яғни синхронды оқыту барысында балалармен тікелей байланыс орнатылады. Енді асинхронды оқытуға назар аударайық. Бұл оқыту барысында мұғалім білім алушылармен өзара қашықтықтан әрекет арқылы ұйымдастырылады. Сабақ қашықтықтан интернет платформада мұғалім білім алушылармен өзара әрекеттесу кезінде жүзеге асырылады. Біздің мектептің пән мұғалімдері WhatsApp-ты қолданады және күнделік кеседі. Тағы да басқа платформаларды қолданатын болады. Негізгі WhatsApp арқылы жүзеге асырылады. Сабақты дайындау кезінде мұғалім оқушыларға өздігінен оқуға арналған оқу материалдарын береді. Интернет платформаларда орналастырылған қолжетімді сандық білім беру ресурстарын жеткізеді. Кез келген уақытта интернет платформада орналастырылған немесе цифрлық ресурстарға, видео сабақтарға немесе электронды оқулықтарды көруге мүмкіндік береді. Тиісті оқу тапсырмаларының көлемін сақтап, оқу тапсырмаларын әзірлеп береді. Білім алушыларға оқу тапсырмаларын жібереді, орындалған жұмыстарды қабылдайды, электрондық журналдың мүмкіндіктері арқылы белгіленген тәртіппен оқушыларға кері байланыс, түсініктемелер, ұсынымдар береді. Қашықтықтан оқытудың қосымша ресурсы ретінде телесабақтар болады. Оқу форматына қарамастан балапан арнасында қазақ тілінде оқитын оқушыларға дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін қосымша білім беру ресурсы ретінде телесабақтар арқылы оқуға мүмкіндік беріледі. Телесабақтар теледидар эфирінде әлеуметтік желілерде жарияланған кестеге сәйкес өткізіледі. Телесабақтардың ұзақтығы 10-15 минутқа дейін. Телесабақтар жаңа тақырыпты негізгі тұстарын түсіндіруге арналған. Сабақтардағы тақырыпты әр мұғалім бекіту жұмыстарымен толықтырады.
Телесабақтар Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің жәнегі интернет желісінде ресми арналарында тегін қолжетімді болады. Балаларға қашықтықтан оқу үшін қандай құрылғылар қажет? Дербес компьютер, ноутбук, планшет немесе смартфон. Интернетке қосылу мүмкіндігінше кең жолақты, сымды немесе сымсыз интернет желісі, және де құрметті ата-аналар, сол құрылғыларының микрофоны, веб-камерасы істеуін тексеріп қамтамасыз ету қажет. Оқушылардың бағалау жүйесіне де өзгерістер енгізілді. Пәндер бойынша оқушылардың оқу жетістіктері күнделікті қалыптастырушы бағалау арқылы және әр тоқсанда, енді бірінші тоқсанда бір бөлім бойынша жиынтық бағалау және бір тоқсандық жиынтық бағалау жүргізілетін болады. Бірінші тоқсанның соңғы оқу күні 4 қараша, күзгі каникул 5 қараша мен 14 қараша аралығында, бөлім бойынша жиынтық бағалау 5-15 қазан аралығында өтетін болады. 28 қазаннан бастап 90-дық жиынтық бағалау жүреді. Оқушылардың оқу жетістіктерін бағалау электрондық журналда жүзеге асырылады. Оқушыларға арналған оқу тапсырмаларының болжамды көлемімен таныстырып кетейін. 6 сынып бойынша қазақ тілінен бір ауызша жаттығу, сабақ тақырыбы бойынша бір жазба жаттығу берілетін болады. Қазақ әдебиетінен 2-3 бет оқу, мәтінді талдауға арналған бір жаттығу. Русский язык и литература пәнінен сабақ тақырыбы бойынша бір ауызша жаттығу және бір жазбаша жаттығу. Ағылшын тілі пәнінен сабақ тақырыбы бойынша бір ауызша жаттығу және бір жазбаша жаттығу. Математикаға байланысты бекітуге арналған мысал есептер және өрнекті есептер берілетін болады. Информатика пәнінен бір интерактивті тест тапсырмасы және 2-3 сұраққа жауап беру, немесе бір практикалық тапсырма, кестені толтыру, есептеуіш техниканы, немесе компьютер құрылғыларының даму буындары бойынша, немесе компьютер құрылғыларының өзара байланысы сызбасын салу және тағы басқалар. Жаратылыстану пәнінен бір параграф, 2-3 бет және тақырып бойынша бір бейне ресурс көру, дәптерге жазу негізінде сабақ тақырыбы бойынша бір практикалық жұмыс орындау. Қазақстан тарихы пәнінен бір дұрыс жауапты таңдаумен бір тест тапсырмасы, немесе сабақ тақырыбы бойынша кесте толтыру. Дүниежүзі тарихы бойынша бір дұрыс жауапты таңдаумен тест тапсырмасы, немесе сабақ тақырыбы бойынша кесте толтыру. Өзін-өзі тану пәнінен 3 беттен көп емес оқу және мәтін бойынша 2-3 сұраққа жауап беру. Музыка пәнінен 2 музыкалық туындыны тыңдау және 2-3 сұраққа жауап беру. Көркем еңбек бір оқу тапсырмасы, сурет немесе бұйым жасау және 2-3 сұраққа жауап беру. Дене шынықтыру пәнінен жас ерекшеліктеріне сәйкес ұсынылған бейне ресурс немесе педагог ұсынымдары бойынша физикалық жаттығулар кешенін қарау және орындау. Құрметті ата-аналар, биылғы өтетін пәндер бойынша балаларға және арналған оқу тапсырмаларының көлемі. Енді қарап отырсаңыздар, әр пәннен балалар енді мұғалім көмегімен өтеді, бірақ арасында өз бетінше жұмыс істеуге көбірек назар аударылады. Сондықтан біз балаларды өз бетінше білім алуға дағдыландыру қажетпіз. Үйде балалар қашықтықтан оқыту кезінде арнайы жұмыс орны дайын болу керек. Мүмкіндігінше жұмыс үстелі табиғи жарыққа жақын болу керек. Баланың жұмыс орны кішкентай балалардың қол жетімділігінен алыс болу керек. Жарықтандыру үшін қарапайым шамдарды қолдануға болады. Жарық жоғарыдан пернетақтаға түскені дұрыс. Баланың жұмыс істейтін орны жазатын қол жағынан әдетте оң жақта қағазға жазып жұмыс істеу үшін орын қалдырған дұрыс. Баланың жұмысы кезінде бөлмедегі теледидар өшіріліп, мүмкіндігінше тыныштық пен жұмыс ортасы қамтамасыз етілгені дұрыс. Баланы қашықтықтан оқытуға сәйкес киіммен қатысуға үйрету қажет. Әсіресе пән мұғалімдер синхронды оқыту ұйымдастырған кезде, мұғаліммен тікелей байланысқан түскен кезде бала классикалық үлгідегі киімде сабаққа қатысу керек. Бала сабақ оқитын бөлмеден барлық алаңдатын заттарын алып тастаңыз. Күнді жоспарлаңыз, баланың сабақ кестесін көрінетін жерде іліп қойыңыз. Бала сабаққа уақытылы қатысып,
белгілі бір пәнге қатысты жәнегі құралдарын дайындап қою керек. Компьютерге немесе бала айналысатын басқа құрылғыларға ата-аналық бақылау программаларын орнатыңыз. Бос уақытта компьютерде жұмыс істеу уақытын шектеу керек. Егер сіздің балаңыз интернетте көп уақыт өткізсе, назар аударыңыз. Және компьютерде дұрыс отыруды қадағалаңыз. Мына енді екі суретке назар аударсаңыздар, бірінші суретте байқап отырсыздар, компьютерде отыру ережелері бұзылған, сақталмайды. Сондықтан баланың түзу отырып, аяғының жәнегі пернетақтамен ара қашықтықтың 50 сантиметрден кем болмауын қамтамасыз ету керек. Осыны қадағалау керек. Қашықтықтан оқыту кезінде басты міндет балалардың оқуға деген қызығушылығы жоғалмау үшін оқу үрдісін ыңғайлы етіп ұйымдастыру қажет. Ол үшін күн тәртібін құрастырып белгілеу керек. Белгілі бір уақытта ұйқыдан тұру. Енді ол үшін отбасы мүшелері де ерте тұрып, жәнегі балалармен бірге күн тәртібін сақтау керек. Гигиеналық процедуралар, дене жаттығуларды жасауға дағдылану керек. Таңғы ас, міндетті түрде бала сабақтың алдында таңғы асын ішіп, таңғы астан кейін 10-15 минуттық демалып, содан кейін кесте бойынша сабақтарға қатысу керек. Сабақтардың арасында үзілістер болады. Сол үзілістер кезінде көзге арналған жаттығулар, дене жаттығуларын жасауға дағдыланып, соны қадағалау керек. Сабақтан кейін баланың ағзасын қажет дәрумендермен қамтамасыз ететін түскі ас ішу керек бала. Түскі астан кейін де 10-15 минуттық демалыс жасау керек. Содан кейін бала хобби түрлерімен айналысып, үйге көмек көрсету және тағы да басқа міндеттемелерін орындау керек. 16:00-ден 18:00-ге дейін оқу тапсырмаларын орындауға ең қолайлы уақыт. Кешкі ас, кешкі астан кейін бала кітап оқып, шығармашылық тапсырмаларды орындалумен шұғылдану керек. Ұйқының алдында гигиеналық процедуралар, ұйқы. Енді ата-аналар міндетті түрде балалар ұйықтаған кезде смартфондарының, компьютерлерінің өшіріліп тұрғанын қамтамасыз етіңіздер. Бала ұйықтаған кезде оған алаңдамайтындай, түнде сөйлеспейтіндей, смартфон арқылы ойындар ойнамайтындай қадағалау керек. Ең негізгі енді ата-аналар балалардың денсаулығын сақтау үшін жаттығулар жасатуға, демалу үшін үзілістерге және оқу уақытын ұтымды пайдалануға назар аудару керексіздер. Баланы өздігінен жұмыс істеуге және оқуға қалай ынталандыруға болады? Баланың оқуға деген ынтасын арттыру үшін білімді болуға ұмтылдыру. Қарым-қатынас шеберін кеңейту. Өз таланттарын ашуға, белсенді және көшбасшы болуға баулу. Оқу қажеттілігін, оқушы мәртебесін жоғарлату. Ол үшін не қажет? Әрине, ересектердің жеке тәжірибесі, үлгі көрсетуі, бағаға емес нақты білім алуға дағдыландыру. Алған білімдерін тәжірибеде қолдануға үйрету. Енді, құрметті ата-аналар, мына берілген кеңестерге мұқият назар аударыңыз. Балаларыңыздың интернетте немен айналысатындығы туралы хабардар болыңыз. Олардан өзіңізді бұрын қолданбаған қосымшаларды қолдануға үйретуді сұраңыз. Пайдалы сайттарды, танымдық ресурстарды ашуға үйретіңіз. Ақпараттармен танысқаннан кейін не қызықты екенін сұраңыз. Балаларыңызға өздері туралы ақпаратты желіде орналастырмау керектігін түсінуге көмектесіңіз. Бала өздігінен суреттер, жәнегі қосымша мәліметтер орналастырмау керек. Егер сіздің балаңыз спам, қажетсіз электронды почта алса, оған мұндай хаттарда жазылғандарға сенбеу және ондай хаттарға жауап бермеу керектігін ескертіңіз. Балаларға бейтаныс адамдар жіберген файлдарды ашуға болмайтынын түсіндіріңіз. Бұл файлдарда келіссіз немесе агрессивті мазмұндағы фотосуреттер, бейнелер болуы мүмкін екенін жеткізіңіз. Интернеттегі кейбір адамдар өтірік айтуы мүмкін және өздерін басқа адамдардың атынан көрсету мүмкін екенін түсіндіріңіз.
Балаларыңызбен үнемі сөйлесіп отырыңыз. Интернеттегі басқа адамдардың іс-әрекеттеріне қалай дұрыс әрекет ету және жауап беру туралы кеңес беріңіз. Егер біреу желіде ренжітсе немесе агрессивті мазмұндағы материалды көрсе, балаларыңызды дұрыс жауап беруге үйретіңіз. Сіздің балаларыңыздың қолданатын компьютерде жасына қарай зерделеу құралдарын орнатыңыз. Балалардың интернет жүйесіндегі жұмысын бақылау. Компьютерді көрінетін жерге қойыңыз. Сабақтан тыс уақытта интернетте ойын уақытын шектеңіз. Күніне 15-30 минут жеткілікті. Балаңызбен компьютерде немесе мобильді құрылғыда не көретінін және немен айналысатыны туралы сөйлесіңіз. Балаларға компьютерде тиімді уақыт өткізуді және нақты дағдыларды игеруді ұсыныңыз. Үлгі болыңыз. Балалар көбінесе ата-аналарының мінез-құлқын қайталайды. Инфекциядан аулақ болу үшін суық тиген белгілері бар адамдармен байланыс жасамауды, көпшілік іс-шараларға қатыспауды, қолды үнемі сабынмен жиі жууды, көзге, аузына және мұрнына қол тигізбеуді, мүмкіндігінше қоғамдық орындардағы тұтқаларға, сүйеніштерге, басқа да заттар мен беттерге қол тигізбеуді, салауатты өмір салтын ұстануды, демалуға және ұйықтауға уақыт бөлуді, дұрыс тамақтану және үнемі жаттығулар жасауды, бөлмені үнемі желдетіп, ылғалды тазалау керектігін түсіндіріңіз. Енді мына суреттегі бұрыс жағдаятты болдырмас үшін не істеу керек? Енді көп жағдайда отбасыларда балаларға зорлық-зомбылық көрсетіліп жатады. Оны енді өздеріңізде желіден көріп танысып жатырмыз. Енді осыны болдырмас үшін не істеу керек? Есіңізде болсын, оқу кезінде бәрі қызықты бола алмайды, бірақ әрине қызықсыз заттар бар және олар болу керек. Оқушыны тек өзіне тиесілі нәрсе ғана емес, өзіне тиесілі емес нәрсені де өз міндетін орындау үшін, қиындықтан ләззат алу үшін жасауға үйретіңіз. Оқуға мәжбүрлемеңіз. Керісінше, оқуға қызықтырыңыз балаларды. Мәжбүрлеп оқытудың тиімді болмайтыны белгілі. Және балалардың, енді қазіргі сәтте балаларыңыз күшпелі дейміз ғой, кезеңге аяқ басты. Сондықтан орта буын оқушыларының физиологиялық өзгерістерін, психологиялық ерекшеліктерін, интеллектуалдық дамуындағы ерекшеліктерін ескеру жөн. Балалармен қазіргі таңда тек қана достық қарым-қатынас ретінде ұйымдастыру керек. Балаларға дос ретінде қарау керекпіз. Енді осы бағанағы суреттегі жағдайды болдырмас үшін психологиялық қағидаттарға назар аударайық. Ең алдымен сабырлықты сақтау қажет. Байсалды ата-аналардың балалары да байсалды. Балаңызға білім беруге қажетті танымал платформаларға тіркеліңіз. Тапсырмаларды орындаудың оңтайлы мерзімдерін белгілеңіз және баланың оларды ұстануын қадағалауға тырысыңыз. Мұғаліммен байланыста болыңыз. Егер сізге бір нәрсе түсініксіз болса, мұғалімге сұрақтар қойыңыз. Баланы жетістіктер үшін мадақтаңыз. Бұл ынталандыруға көмектеседі. Әр күннің соңында баламен не жұмыс жүргізгеніңізді және әлі не орындалмағанын егжей-тегжей талқылаңыз. Мәжбүрлі өзін-өзі оқшалау кезінде сізге және балаға жақын әлеуметтік ортамен байланыста болу маңызды. Жалпы енді ақпараттар және психологиялық кеңестер әлеуметтік желілерде көп берілген, сонымен танысыңыз. Бірақ енді қазіргі таңда сабаққа қатысты емес жаңалықтар мен әлеуметтік желілерді азайту қажет. Баланың тәуелсіз белсенділігі мен ересектермен бірлескен ұзақ уақытта созылған әрекеттерді қарастыру қажет. Үйде отырып, оқушы сыныппен, достарымен БК, топтық чаттар арқылы сөйлесуді жалғастыра алады. Достарымен, сыныптастарымен қарым-қатынасқа түсу қажет. Балаңыздың құрдастарымен сабаққа, хоббилеріне қатысты қарым-қатынас жасау мүмкіндіктеріне қолдау көрсетіңіз. Балаңыздың түрлі реакцияларын түсіністікпен қабылдап, не алаңдап тұрғанын түсінуге тырысыңыз, балалармен сөйлесіңіз. Гиперактивті балаларды жиі мадақтаңыз. Қашықтықтан оқытудың артықшылықтарын есте сақтаңыз. Қазіргі таңда балаларыңыз өздеріңіздің қасыңызда. Сондықтан балалардың қауіпсіз жерде болғаны әрине ата-аналарды қуантады. Сондықтан енді үйде балалармен жиі қарым-қатынасқа түсіп,
достық қарым-қатынасты нығайтыңыз. Дене жаттығуларын жасауын ынталандырыңыз. Балалармен бірге жасаңыз. Күн тәртібіндегі міндетті түрде болсын. Ол стрессті жеңуге көмектеседі. Сондықтан балалармен қоса дене шынықтыру жасасаңыз, ол сіздерге де өте тиімді болады. Балалардың шығармашылық қол еңбегін қолдап, ынталандырыңыз. Бұл балаларды босаңсу, жайлану құралы болып табылады. Қиялдау арқылы балалар күнделікті негативті сезімдерінен арылады. Балалардың жақын адамдарға қамқорлық көрсетуге ұмтылысын құптаңыз. Ата-әжесіне, өзінен кіші бауырларына, тіпті жануарлар мен өсімдіктерге де. Интернет желісіндегі балалардың жұмысын ата-аналық бақылау ережелеріне назар аударыңыздар. Мобильді құрылғыда жаңа есепке алу жазбасын жасаңыз. Компьютерде ата-аналардың қадағалау құралын орнатыңыз. Балаға сенімді пароль жасауды үйретіңіз. Вирустан қорғау программасын орнатыңыз. Өзіңіздің үй желісін қорғаңыз. Ашық Wi-Fi желісін пайдаланбаңыз. Әлеуметтік желілерде қауіпсіздікті баптау. Қадірлі ата-аналар, егер сіздерде сұрақтар пайда болса, онда кеңес алу үшін мектеп психологына, сынып жетекшісіне, мектеп медбикесіне хабарласыңыздар. Сіздерге балаларды тәрбиелеуде табыстар тілейміз. Назарларыңызға рахмет. Сау, саламатта болыңыздар.